Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? Менің аты жөнім Шендібай Ардақ Әлейқызы. Биология пәні 7-ші сынып. Бөлім тірорганизмдердің қоректенуі. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы. Жапырақтың құрылысы мен қызметі. Жапырақ фотосинтездеуші негізгі арнайы мүше. Оқу мақсаты. Жапырақтың құрылысы мен қызметі арасындағы өзара байланысты сипаттау. Жапырақ негізгі өркеннің жанама бұтақтарынан дамиды. Жапырақ өсімдіктің вегетативті мүшесі. Жапырақтың сыртқы құрылысына келетін болса, жапырақ тақтасынан, жапырақ сағағынан, жапырақтың негізінен және бөбешіктен тұрады. Жапырақ тақтасында өсімдіктің фотосинтез процесі жүреді. Өсімдіктердің жапырағы жай және күрделі жапырақ болып бөлінеді. Жай жапырақ дегеніміз өсімдік сабағында бір сағақ арқылы байланысатын болса, жай жапырақ деп аталынады. Күрделі жапырақтар дегеніміз екі не одан да көп жапырақтар арқылы байланысатын болса, күрделі жапырақтар деп аталынады. Өсімдіктердің түріне қарай жапырақ тақтасының пішіндері де әртүрлі болады. Күрделі жапырақтың жапырақшалары орналасқан ортақ бөлімі рахис деп аталады. Күрделі жапырақтар 5 және одан да көп жапырақтар саусаққа ұқсап бір жерден таралып орналасса, онда саусақ салалы жапырақтар деп аталынады. Олар атбас, талшын, қарасора өсімдіктерінде бар. Қауырсын тәрізді күрделі жапырақтар сағақты бойлай екі жағында бірдей құс қауырсыны тәрізді орналасады. Жапырақша саны жұп болса, жұп қауырсынды, тақ болса, тақ қауырсынды күрделі жапырақ дейміз. Үш құлақты күрделі жапырақ сағағында үш жапырақша болады. Мысалы, бете, соя өсімдіктері оған мысал болады. Жапырақ алдымен ұшынан өседі. 30-40 күннен кейін өсуі тоқтайды. Жапырақтың тіршілік ету уақыты бірнеше айдан 15 жылға дейін созылуы мүмкін. Жапырақтың жекеленуі. Жапырақтың жекеленуі дегеніміз жапырақ тақтасында жекелердің белгілі ретпен орналасуын айтамыз. Жапырақ жекелерінің қызметі мынадай. Жапырақтан жекеленуін бірнеше типке бөлуге болады. Қауырсын тәрізді жекелену, тал, терек, алма, алмұрт ағаштарында, саусақ салалы жекелену, үйеңкі, үпілмәлік, бегония өсімдіктерінде, параллель жекелену, бидай, жүгері, сұлы өсімдіктерінде, доғалы жекелену, інжугіл, жол желкен өсімдіктерінде кездеседі. Өсімдіктер қоректенуінің екі түрі бар. Олар топырақтық минералды қоректену, ауа арқылы қоректену. Минералды қоректену өсімдіктің тамыры арқылы суды, минералды заттарды топырақтан сіңіру арқылы жүреді. Ауалық қоректену ол өсімдіктің жапырағы арқылы жүзеге асады. Олай болса, өсімдіктің жапырағының негізгі қызметіне тоқталайық. Жапырақтың негізгі қызметінің түрлері мынадай. Олар фотосинтез процесіне қатысады, газ алмасуға қатысады және органикалық заттарды қор жинау және жасушадағы артық суды буландыру процестеріне қатысады. Балалар, бүгінгі сабақтың жапырақтың құрылысы мен қызметімен таныстық. Енді осы оқу жаттығу тапсырмасын орындауларыңа сендерге қалдырамын. Оқу тапсырмасы ретінде өсімдікті жапырақ тақтасы пішініне сәйкестендіріңіздер. Бір жағында өсімдіктің атаулары берілген қарағай, шырмауық, жүгері, бидай, шырша,
арпа, гүлшетен. Жапырақ тақтасының пішіндері. Ине тәрізді, таспа тәрізді, жебе тәрізді, жүрек тәрізді. Және осын сонымен бірге оқу жаттығыларын орындаудағы бағалау критерияларын және дескрипторларды ұсынамын. Балалар, бүгінгі тақырып жапырақтың құрылысы мен қызметі, жапырақ фотосинтездеуші негізгі арнайы мүше тақырыбын осымен аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.